Hey, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Қазақ Бро. Иә, достар, сіздер көріп тұрғандарыңыздай, достар, мен басқа аккаунтта ойнап отырмын, иә. Достар, иә, біздер бүгін жаңадан рубрика түсірейін деп отырмыз. Бұл, достар, иә, не деп дос, досымның, бауырым, досымның енді аккаунты, достар, иә, көріп тұрғандарыңыздай, достар, иә. Енді сол видеоға, достар, енді осы видеоға қанша лайк жинайды екен, көреміз, достар. Давайте лайктарыңызды басып кетіңдер. Алдын Reclama que eu não respondo. Free Fire tomou minha mente, mas se tu brotar aqui em casa, o bagulho é diferente, é só pente, pente. Na sua chota quente é só pente, pente. Na sua chota quente é só pente, pente. 60 видеодан асып, 60 лайктан асып кетті. Ал кеше ғана шығарған, достар, сол видео 60 лайктан асып кетті. Рахмет, көп көп рахмет. Жеге, енді досымның аккаунтының аты Кинг деп тұрады, жеге, иә. Өте қатты ойнайды, өте қатты ойнайды. Алмаз 2 көрсетейін, жеге, міне. Dark Angel деген қайтсам атын гильдияда жүр, иә. Алмаз 2, достар, қазір біз бұның профиліне қарайық. Достар, міне, өте тамаша, өте тамаша, жеге. Короче, бізде жақта рейтинг тинг, рейтинг, жеге. Все, тәтімдер қазір өз 1,50, жеге, өте нормально, нормально, 1,50. Өте нормально, қазір мына жақта көрейікші, өз 2,94, өте жақсы, достар. Өте жақсы. Достар, егер кімге осы аккаунт керек, аккаунт емес, ой, блин, қалай еді, ID керек, егер осымен ойнағыңыз келсе, міне, достар, қазір ID жіберетін боламын сіздерге. Міне ID, жеге. ID өте ұзақ екен, жеге, 105, 680, сосын 865, 1. Иә, осы аккаунт кім керек, ID, ал осыны, иә, ID деген, иә. Ойнайсыздар, достар, иә. Сосын енді, достар, біз киімдерінен бастайық, достар. Мен сіздерге бір нәрсе айтқым келіп отыр, достар. Бұл балам бірде бір донат жасамаған, иә, достар. Бірде бір, ойласаңдаршы, Вуконгты алмаған, Джозефті ештеңені алмаған, жеге. Просто пропуск берген, иә, бірақ бұл пропускты, жеге, бәрімізге берген бесплатный еді. Сол ғана пропуск. Қараңыздар, ешқашан донат мен вообще, достар, қараңыздар, вообще ұстамаған, 350 жеге, достар. Бірақ өте көп медаль жинайды екен, молодец, пацан, без доната, жеге, молодец. Уже шақырып жатыр, жеге, адамдар, достар, шақырып жатыр. Енді қараңыздар, жеге, біздер былай істейік, қазір складына кіреміз, жаймен деп складына кірейік. Сосын жақта, жеге, қазір бірімізді таңдайық, біз, достар, бірімізді таңдайтын боламыз, иә. Жеге, міне, ол Тимур тауыпты адам, иә, Тимур тауыпты, өте, міне, мынау бар, иә, просто зверский екен аккаунты, жеге, міне, дейік, короче, достар, егер тықылдап жатқан дауыстар шығып жатса, кешірім сұраймын сіздерден. Міне, мынау бар екен, жеге, өте әдемі. Бірақ бұл бәрінде бар деген ойдамын, жеге, өте әдемі екен. Міне, зверский аккаунты. Команда маска деген бар, маска скелет красная деген бар, навсегда. Ебать, достар, бізде жоқ ма навсегда? Мына тыкваны да жоқ ау деймін бізде, достар, навсегда, иә. Мотоцикл баяғыдан бері бар, свеча бар, иә, свеча бесплатно жіберді, иә. Ал үстерінен қарап шықсақ, жеге, жақта бізде, иә, мынау менде бір жеге бар, иә, өте әдемі. Бұл примерно қанша? 3-4 мың ба, жеге, сондай, иә? Жеге, мынау бар, өте әдемі. Сосын мынау үстіне киетін бар, жеге, өте әдемі. Маған осы ұнады, достар, осының үсті ұнады, достар. Мынау бар екен, для игрока в дартс дей ма, сондай. Мынау кулаки мстителя дейді, мынау команда вверх дейді, мынау коллекционер яиц вверх дейді, жеге. Тяжелый вес вверх дейді, жеге. Сосын мына жақта мотоциклдің үсті, иә, мынау, джентльмен вверх дейді, мынау рубашка сантехника дейді. Жеге, мынаның өзі менде жоқ қой, ойлансаңдаршы, жеге, мен мынада, мынаның өзі менде жоқ. Прикиньте, жеге, мынада қалай бар? Золотой футбол сезон біткен соң, мына сезондарға береді, жеге. Бұдан білесіздер. Достар, осыны да берді үстіне. Выбор программиста дейді, нет, не, война и смерть дейді, огненный шторм. Мынада әдемі элитный охотникқа да берді, достар, бұны там. Полумаска дейді, мынау, самурай дүкен берді, молодец, пацан. Қалғаны майка, майка нормально, жеге, нет, вообще, сосын мынандай бар, иә. Ал, достар, пұттарын қарап шығайық. Мына мынау бар екен, мынау бар екен. Команда штаны, праздник, одение, нес. Достар, тықылдап жатқан дауыстар шығып жатса, кешірім сұраймын, өйткені жеге көріп тұрғандарыңыздай, жаңа наушник алу керек, сол мына баяғы бұрынғы кіріп кеткен наушник өздерім, иә, мына мотоцикл низкий, міне, Мама, мама мия деген бір түр екен. Мына әдемі, шорты өте әдемі. Жеге. Усиливший низ дейді, джинсы дейді. Короче, достар, қалғандарын білесіздер енді. Мынау өте әдемі екен. Аяқ киімдер. Мен мына көбісі, опа, жиге, мына қараңыздар, шлепка бар екен, мә, базар емес, базар емес, брат. Мынау аяқпен өте әдемі, достар. Қалғандарын білесіздер. Енді қазір персонажға кірейік. Қанша персонаждар бар екенін қарап шығайық, жеге. Қанша персонаж бар екенін қарап шығайық. Блин, достар, мынада Мока бар екен. Да, менде де бар Мока. Антония бар, Каролина, Мигель, Тимур, Максим, Никита, Келли, Эндрю, Эва, адам, бар. Алок, достар, Алок. Бәрі кюброға ұқсайды дейді, қараңдар. Иә, короче, енді бұл персонаж қазір көрейік, жеге. Сосын мына, иә, енді қалғандарын алады, енді алады деген ойдамыз, жеге. Қазір көреміз. Енді сосын, жеге, мына жақта біздер, иә, персонаждарын көрдіңіздер. Енді біздер қайтадан қызды киіп алайық бір. Қазір Моконы кие салайық біз. Моконы кие салайық. Шкафқа киіп, Моконы кие салайық. Е, бой, жеге, уже қыздардікі нормальный екен. Қыздардың, қалай айтсам болады екен? Киімдері әдемі екен, ұлдарға қарағанда көптеп еще. Мынау полиция, ойбай, фуражка полицейский, иә, полицейский. Мынау коварная ведьма дейді, голованікі. Оперативник дейді, мынау шапка второй годовщины дейді, мынау торт на вторую годовщину. Мынау мяшулем дейді, мынау благодарная леди дейді, мынау современная мафия, иә, бұл бәрі бар енді. Мынау да бар, солнечный удар дейді, мына жақта хвостик война дейді. А, мынаның өзі, жеге, мынаның өзі алтын бізде, е, бой. Базар. Мына білесіздер, мына білесіздер, мына білесіздер, мына бері, мынаны біз ойнап ұтып алдық, иә. Мына жақта повелитель воды дейді, повелитель огня дейді, воды, огня ғой, дейді. Сосын мына жақта тыква свеча дейді. Мына білесіздер, қалғандарын, мынау маска деймін, қалғандарын бәрін білесіздер. Кішкене. О, үстері шамалы гораздо получше екен, иә. Любитель пляжа, западный ветер дейді, мынау идеальный пикник дейді, мына жақта оперативный дейді, идеальный ритм. Сосын это мынау, мына білесіздер, мына білесіздер. Опа, мынау әдемі екен, дейді, мынау әдемі, өте әдемі екен. Маған ұнады. Ей, достар, қарамаңдар. Кошка диких земель дейді. Опа. Вау, жиги, таэквондо, таэквондо өте әдемі. Иә, қалғандарын бәрін білесіздер. Достар, донат істемесе де, бірақ киімдері өте әдемі екен. Сразу айтайын, достар, сіздерге ұнап жатсам, енді осы видео тырысып жатырмын сіздерге, достар, досымның аккаунтын сұрап, достар, сіздер үшін тырысып жатырмын. Енді сіздер үшін осы досымның аккаунтына тіркеліп, лайктарыңызды басып кетсеңдерші, жеге аямайық. Zaten hani современный достар, вообще әдемі, барлығы әдемі, бәрі ұнап тұр, жеге, бәрі ұнап тұр, өте әдемі, мынаның бәрін білесіздер. Е, бой, мынау бар екен маған, бәрі ұнап тұр маған, жеге, иә. Енді сіздер енді осыған, мен сіздерге әдемі видео шығарып тұрмын, енді осы видеоға лайк баспасаңдар, достар, мен не деймін енді. Сосын, достар, өтініш, енді донат емес қой, достар, иә. Енді, достар, білесіздер, қалай айтсам болады екен, вообще енді андай донат емес, андай ақша салмайды, алмас салмайды, достар, иә. Бірде бір донат істемей ойласаңдаршы, достар, бірде бір сіздер хотя бы бір екі істеген шығарсыздар, иә, істегендер бар арасында. Бірақ бұл, достар, бірде бір, достар, жасамаған донат, ойлансаңдаршы, жеге. Енді осы балаға өтініш, подарка жіберсеңдер, өте қатты қуанып қалар едім, жеге. Подарка жіберіңдерші, жеге, осы балаға өте қатты қуанып қалады жіберсеңдер. Жаңағы киімдерін қайтадан кигізіп қояйық біз, жеге. Мына киімдерін қайтадан кигізіп қояйық. Мынаны киіп, по-моему, өзінің пұтына, пұтына, по-моему, жаңағы киімін киіп. А, жоқ, жеге, біз Тимур киім, Тимурды киіп. Қайтадан бәрін орнына қойып қояйық енді. Бір өзі аттарын қайтадан орнына қойып қояйық. Тимур қайда? Міне Тимур, іріп тастап қой Тимурды там. Мынаны кигіземіз, маска қайда? Масканы кигіземіз, үстінен кигіземіз, сосын пұтына, жаңағы мынау ма? Иә, осы, бұл, осы тұрады, жеге. Осы тұрады, самын бешіне салайын. Енді, достар, мына жақта не дейді? Мына жақта, а, міне подарка жіберсеңдер, достар, осы баланың ай ди-ін жіберсеңдер болады. Міне, бұның ай ди ссылканың астында тұрады, жеге, иә, мен қазір скопировать етіп қояйын. Ссылканың астында тұрады. Қарап кетіңдер, жеге, өте күшті бала. Ұяқтырып кеттім, достар, подарка жіберсеңдер, өте қатты ризамын, достар, иә. Не дегенмен досым, бауырым ғой, достар. Енді подарка жіберсеңдер, өте қатты қуанатынмын, достар. Бірде бір, достар, бірде бір джекпоттан түсірмеген ештеңе. Тек зеленый. А, достар, мен сіздерге коллекция бар екен, достар, коллекцияны көрсетіп шығайын, коллекция. Опа, аватаркалар, достар, 9-сезоннан бастапты. Зверь 9 сезонын бастапты. Аватаркасы көп екен достар, оған да шүкір дейік. Достар, мен ше, мынаны ше, достар, мен осыны бар емес пе, достар, Гранд Мастерден аламыз, соған ұқсата беремін ше, ұқсата беремін. Рюкзактарынан көрейік. Ебой, жеге рюкзактар менен де күшті екен ғой, ебой. Просто зверский екен рюкзактар. Жеге, рюкзактардың қасында жеге, мынау не рюкзак? Ебой, просто шоктамын, мынаны кигізіп қойыпты. Маған осы ұнайды, достар. Лутбокстарын көрейік. Лутбокстар, достар, иә, нормально болды лутбокстар, әдемі. Киллді кигізіп қойыпты, достар, мен де киллді кигізіп қойғанмын. Иә. Мына жақта, достар, өте қатты димі. Мына жақта. Маған осы ұнады, достар, осы скейтборд дей ма, осы қатты ұнады. Призрачная луна дей ма, осы, иә. Қалғандар ұнаған жоқ, достар, иә, маған. Мынау ұнады, жеге, осы ұнады. Ол оружиядан көрейік. Опа, земляной МК, жеге, прикиньте, земляной МК бар екен. 2 скорострельность, 1 урон, 1 магазин. Ебой, просто аккаунт везет, достар. Я, Дравос Скайлан бар екен, АК Дракон навсегда, ЮМП бар екен, ЮМП магазин 2 нормал, оған да шүкір. Қалай рыба меч, достар, менде де бар. Я, пулемет, менде де бар осындай пулемет. Коряк, ебо, жиги. Менде мынандай жоқ қой граник, достар. Менде мынандай граник жоқ. Фамас, жиги, черная вдова, молния, қаяқтан ұтылған? Просто шоктамын, дальность екен. Спастың үшеуі бар екен, зверский, М60 бар екен, я. Есін гранат, бір гранат екен, я. Әдемі, мен де осы кигізіп қойғам. Иә, достар, жақта транспорттан ештеңе жоқ. Эмоции, эмоции. Эмоцияны жақтан көрсетіп шығайын. Эмоции, привет бар. Деп бар, угроза бар екен. Сосын мынау, не айтып қалдым осының атын. Журавля деме, не, мынау билейтін, не, короче. Сосын, достар, иттермен қарап шығайын. Питомецтерден. Питомец басылмай жатыр, питомец бізде. Опа, питомецтерден, достар, мынау 70 тамағы бар екен, жеге, 70 тамағы бар. Өте, өте күшті. Алкаш деп қойған, достар, атын. Иә. Маған, достар, мына ит жоқ, достар, мен сразу айтып қойдым, мына ит менде жоқ. Жоқ та жоқ. Лиса шықты уже, жеге, Лиса шықты. Аха, Лиса шықты. Лиса әдемі екен, жеге. Лиса әдемі екен. Көрейік, достар, неше түрлі эмоция бар екен, иә. Енді, жеге, біз енді видеомызды бітіруіміз керек, достар, аяқтауымыз керек дегендей. Иә, міне, достар, осы балам өте қатты ұнады, кең тема. Достар, егер подписчиктің аккаунтын түсір десеңіздер, осы комментарияға жазып кетіңдер. Менің аккаунтым түсір, менің аккаунтым. Достар, мен сосын бір рулетка қылып, ішінен біреуін ұтып алатын шығармын. Иә, көреміз кейін. Міне, достар, осы аккаунтына ай ди-ні, достар, жазып кетіңдер, подарка жіберіңдер, жарай ма, жеге? Подарка жіберіп, лайктарыңызды басып кетіп, осы видеоға, достар, подарка жіберсең өте қатты қуанатын боламын, иә. Ал, достар, біз осымен видеомызды аяқтайтын боламыз. Сіздермен болған мен, Қазақ Про. Достар, бұл видеоның аты досымның аккаунт обзор. Иә, білесіздер. Ал, достар, мен сіздермен қауышпаймын. Келесі видеода көрісеміз. Ал, достар.